Саня келуіңізбен және жетістігіңіз құтты болсын. Бейхабар көрермендерге айтып өтейін, біздің Маңғыстау облысындағы меншікті тілшіміз Саня Тойкен жуырда ғана халықаралық журналист әйелдердің қоры тағайындаған журналистикадағы батылдық үшін деген сыйлықтың иегері атанып келіп отыр. Өзіңіз жалпы осы жетістікке, осы марапатты алғандағы әсеріңіз және қанша дегенмен шетелдік бақ өкілдерімен кездесіп келдіңіз, шетелдік әріптестерімен жолыққандағы әсеріңізбен бөліссеңіз алдымен. Мен сол Америкадағыдай, сол жерде өзім көзім көргендегідей журналистерге деген ерекше құрметті, журналистерге деген ерекше мәртебені, журналистерге деген осындай арналған бір үлкен триумфты мен сол жерде көрдім десем болады. Салыстыра аламыз ба? Жалпы Қазақстандағы журналистерге деген көзқараспен өзіңіз айтқандай ақштағы, мәселен, шетелдік журналистерге деген құрметті қай деңгейде деп айтуға болады? Әрине, мен мысалы жалпы осы сапарға дайындықтың барысында мен өзім қатты толқып, мен сөз жерде ағылшын тілінде өзімнің осы марапатқа байланысты ойымды солай айтатын болғасын дайындала отырып қатты уайымдағанмын, шынымды айтсам. Бірақ ол жерге барған кезде соның бәрі жоғалып кетті. Мен сол кезде өзімнің осы талай жыл осы журналистиканың саласында жүрсем де әлде бір сұрақ пресс-конференция бола ма, басқа да бір сондай кездесулер кезінде лауазымды тұлғаларға, басқа да шенеуніктерге, депутаттарға қатысты сұрақтар қойған кезде ылғи да қысылып ойлайсың да, егер мен мына сұрақты былай қоятын болсам, маған әлеуметтік алауыздық тудырды деп айып тақпай ма екен, болмаса егер мен мына сұрақты қойсам, менің ар ұятыма нұқсан келтірді деп айыптамай ма екен деген сияқты сұрақтан бұрын сен өз сөйлейтін сөзіңді екшеп әбден әурең шығады да. Енді мен мысалы ол жерде мен ондай ешқандай менде сондай бір уайым немесе әлде бір сөзімді салмақтау сияқты болған жоқ. Бірақ біздер негізі үш қалада болды ғой, енді Вашингтонда, Нью-Йоркта және Лос-Анджелесте. Әрбір қаладағы жалпы менің марапатқа алуға шығатын сәтімді хабарлаған кезде бұл журналист Орталық Азиядағы авторитарлық және диктаторлық елден келіп тұр деп осылай астын сыза хабарланды. Осының өзі біздің еліміздегі жалпы журналистердің журналистиканың жай жапсарына берілген баға сияқты көрінді маған. Жеңісіңізді осыған дейін берген сұхбатыңызда осы марапатыңызды өзімнің мақаламның кейіпкерлері болған қоғам белсенділеріне арнаймын депсіз, иә? Осылай деуіңізге не себеп болды? Біреуден сұхбат алу жалпы қарапайым әлде бір өзінің құқын қорғап сөйлеп жатқан адамнан адаммен сұхбаттаспас бұрын енді біз мен өзім көбіне ойлайтын болдым, осы адамды жарыққа шығару арқылы кейін бұл адамның өміріне қауіп төнбей ме деген секілді. Сондықтан мен өздерінің құқықтарын жаңағыдай әртүрлі жағдайда қорғаған, соны менің проблемамды, менің мәселемді басқалар да білсінші, жалпы Қазақстандағы жалпы қоғамның өкілдеріне менің жанайқайым жетсін деп сол арқылы басқаларға үлгі болып соны айтқан. Мен расымен солай деп айттым, сол барлық адамдардың алған жүлдесі бұл, солардың батылдығының арқасында, солардың өздерінің басына қиыншылықтарын қорықпай айтуларының арқасында берілген жүлде, солардың жүлдесі. Сондықтан мен сондай адамдардың бар екеніне шынымен үлкен ризашылығымды білдіремін. Рахмет, Сәния, жетістігіңіз тағы да жалғаса берсін дегіміз келеді. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет.